шіп барады ай, аумалы күн күнбейді тағдырдың салғанын аяй. Армегелі көп айдың жүзі болды ата-анамның қабары. Қалған елімді көрер ме екем ай? Әй, әй, бөпем кейін қалған елімді көрер ме екем ай? Туған жердің сағына Қазақ ордасы топырағын көз алдыма келгенде кейін қалған елімді көрер ме екем ай? Амансыздар ма? Армысыздар? Кел, төрлетіңдер. Жоғары шығыңдар. Әкешең аман ба, қанық? Күйлі қуатты ма? Алла разы болсын, Құдайға шүкір. Қасым мен бұрындықтың қылышының күшімен аман қалдық. Әсіресе Қасымға ел жұрт разы. Сонда не? Сарайшықта жауға шабар еркек құрып қалған ба? Айша? Анық танысып қой. Бұл Айша, менің келінім. Қасымның жұбай. Қалғандармен таныссың. Ноғайлы оғландарының билігі Мұсабиде. Ішінде қарға тамырлық қазаққа қосылам деп шешкен Қазтуған ғана. Әйтпесе, қалың ноғайлы тозбай тұрған шағында алшын елі ерге де, еркекке де зәру емес едік. Ал, қарақтарым, міне бүгін алаштың ала байрағына алшын елінің де таңбасы қосылғалы жатыр. Жақсы келдің, Қанықжан. Қарап отырмай қолыңа бізді алып, сен де қосыла ғой арамызға. Берекел. Әй, әй, бөпем кейіні қалған елімді көрер ме екем ай? Әй, әй, бөпем кейін қалған елімді көрер ме екем ай? Туған жердің сағына Алмалықтың маңы. Қасым,
Керней шал. Жауап қайырар мекен. Жауап қайтпады. Ойрат болды ғой шамасы. Сарбаздар, сай болайық. Тоқтаңдар. Керей мен Жәнібек сұлтандарың қайда? Не? Біз сенің тақияңа тар кеп тұрмыз ба? Алдыңда тұрған сол сұлтандардың ұлдары, Бұрындық пен Қасым. Ажалға ұлдарын айдап салып, өздері үйлерінде тығылып қалған ғой шамас. Су жүректер. Әкелерімізге тіл тигізгенің үшін басыңды шауып алам. Ей, боқмұрын. Өлетін бала молаға қарай жүгіреді. Мен сенің жаныңды қазір-ақ жаһаннам қаттандырам. Әйсенгі, мен сені жекпе-жекке шақырам. Қазір басыңды мына найзаға шаншып, әкеңе сәлемдеме қып жіберем. Арқан! Thank you.
Алмалық. Әнием, Қасым мен бұрындық сұлтан құзырыңызға кеп тұр. Ойрат болса. Әкеңіздің қазасы қайырлы болсын, мәртебелі хан. Қазақ сұлтандары Керей мен Жәнібектің көңіл айту тілегін қабыл алыңыз. Өздеріне келмейді. Келіп көңіл айтса, хандығынан түсіп қала ма? Әкелеріміз бізді жіберді. Керей мен Жәнібек сұлтан атынан. Олай болса, неге уақытында келмейсіңдер? Кеше кешкісін жетулерің керек еді. Кінәнің бір ұшы өзіңізде, хан. Мұқым Моғолстан билеушісі Есенбұға марқұм мен қазақ сұлтандарының мөрі басылған мәміле шартты аяққа таптағаныңыз хан басыңызға жараспайтын қылық. Қазақ Есенбұғаның әруағын сыйлайды. Оған берген уәдесіне адал. Мәміле шартты бұзамын дегеніңізді әкеңіздің әруағын қорлау деп ұқты қазақ жағы. Сұлтандар осыған ренішті. Ханием, олардың айтып тұрған сөздердің жаны бар. Қазақ
арбақ сыйлайтын халық. Қазақтың Есенбұғаның арбағын сыйлағаны, сізді сыйлағаны. Солай ма? Кінәлі өзім болып шықтың ба? Дәл солай, хан. Бүйте берсеңіз, бір күні шошайып жалғыз қаласыз. Хан талауға түсесіз. Айтпат демеңіз, есіңізде болсын. Мына жағыңызда одыраңдап ойратыңыз. Мына жағыңызда шабынып шайбан шақ тұр. Ағаңыз жүністе осал жауыңыз. Дәл қазір сізге қазақтан сенімді одақташ жоқ. Мынау соның дәлелі. Бұл не? Біреумен шатастырып тұрған жоқсың ба? Зенгінің басын алған Жәнібектің ұлы қасың ба? Дәл соның өзі. Ол өзінің кім екенін жасырған жоқ. Керемен Жәнібек болған жоқ па? Олар болған жоқ. Келіс сөзге ұлдарын жіберіпті. Әй, қу түлкілер ай. Қарашы, туған ұлдарын ажал қайдап, әйтпесе Шыңғыс тұқымы бола ма? Енді ол қасқырдың күшіктерін Дос Мұхаммед тірі жібере қоймас. Қайран Зенгі, Жәнібек пен Керейдің басын алам деп барып, өз басыңнан айырылған екенсің. Зенгіден кейін қосынды кім басқарды? Мен басқардым. Бұрындық пен Қасымның басын неге әкелмедің? Керей мен Жәнібекке ұлдарының басын тартып еткенімде, мен оларды қан құстырар едім ғой. Зенгіден кейін берекеміз кетті. Қасымның басын алып, Зенгінің кегін алу керек еді. Әкелгеннен кейін өз темірдің басын әкелі көрек еді. Мұна әңгідіктің басын маған несін әкет бұрсың? Ертең менің басымды да осылай. Әкелеріңе апарып берместеріңе кім кепіл? Өде құдай аты. Өде үшін қазақ жаным береді. Өде мәміле дегендер біреулер үшін бір жапырақ қағаз ғана. Қазір қай хан, қай сұлтан сөзінде тұрады. Жарайды, онда мен мәміле мерзімін ұзартамын. Сол үшін қазақтың ханы Керей болса, Керейдің ұлы Бұрындық, мен сені аманатқа алып қаламын. Біздің мәміле шартымыздың кепілі өзің боласың. Қайран Зенгі. Хас батырмай. Жаудың басын алам деп барып, өз басыңның жауда қалғанын қараш.
сардардың кегін алмай келмеу керек еді. Мыналардың бастарын алыңдар. Мұхаммед, неге боттақ біл? Зең кемесі осының басын алу керек екен ол. Әлде қандай ұйып отыр қойым, құдды шайбан шақ қойым, ол неме? Жә, қыз балыққа салынба. Елші болып келгенімізді ұмытпа. Тірі жүрсек әлі мұндайлардың талайын көреміз. Алдыл қазір, Доз Мұхаммедтің тілін табайық. Ей, оқымысты. Осы саған бәрі оңай көрінеді. Аманатқа қалатын мен ғой, сен емес. Жай ойында ма? Бұл жерде саған төнер қауіп жоқ. Бәрібір Моғолстанды өзіміз қорғаймыз. Жаңа көрдің ғой, Дос Мұхаммедтің бізге жаулық ниетте екенін. Сондықтан да жауды іштен ерткен жөн. Бір жағынан сенің аманатқа қалғаның дұрыс болды. Моғолстан іштен танып, тіпті білетін боламыз. Бұл аманатқа сен емес, Дос Мұхаммедтің өзі алынды деген сөз. Жақсы. Ел жұртқа сәлем айт. Сақ жүргейсіңдер. Қасым. Қызанайға көз қырын сала жүр. Сақ бол. Зенгішігі батыр еді. Анау екі күшік зенгін өлтіріп кетеді деп кім ойлаған? Қапыда зенгіден айырылып отырсымыз мынау. Зенг ұқы еліпті. Мәселе зенгіде емес. Қары. Мәселе қазақтардың Есенбұға өлсе де, Моғолстанмен одақтасып тұрып қалуында. Шайбан шақ болса, әлі де күшті. Осылардың қайсын алдымен шабуылдайсың. Әуелі осыны шеш. Асығыш шешім абыройсыздық таурындырады. Бастысы жүрегіңіз тыныш болсын. Сонда ғана санаңызға сабырлы ойлар келмек. Тығырықтан шығар шешімді де тез табасыз.
Болмайды олай. Тоса тұрамыз. Араларынан әл талай ши шығар анық. Шайбан Шах пен қазақтар бітіспес жаулыққа кеткен. Әуелі бір-бірлермен қырылса тұрсын. Жеңілгені менің жемім. Оған дейін теріске жақтағы шаруаларымды бітіріп алайын. Қазақ ордасы. Мына қызғалдаққа қандай ғажап әдемі. Қайдағы бір шөпке бола таң қалып, не болды сонша? Бұл жай ғана шөп емес, қызданай. Біле білсең, қызғалдақ жер астында ұзақ жатып, тек 15 жылдан соң қауыз жарады екен. Дәп бір бой жеткен қыздай. Сөйтіп, кәдімгі тірі пенде ұқсап, бір ғасыр ғұмыр кешетін көрінеді. Ал айтшы онда білгішім. Қыз ғұмыры неге қысқа? Қыз деген ол қызғалдақ қой. Ақырғы кезде қабағың ашылмай жүр ғой қызданай. Осыншама сарғайтып, келмейтіндей не болды екен бұрындыққа? Жабыға берме қызданай. Аңшының кешіккеніне сүйін деген. Қыз байғыстың қолынан тілеу қор болғаннан басқа не келеді? Есен келуге жазсын. Алмалықтың маңы. Кім боласың? Қазақ Сұлтаны Қасыммын. Міне, Құдай да өзі келді. Өз темір тайшының бұйрығымен зенгіні өлтіргенің үшін тұтқынға алынасың. Ал көл. Байдаңдарына күшікті.
Тоқтаңдар! Қане! Босатына қазақтарды! Әй! Өле алмай жүрсің бі? Бұлай тұр жолымнан! Бәлкім, ажалың асып келе жатқан сен шығарсың. Босат деймін қазақтарды! Дәл қуы! Мен Өстемір Тайшының бас батыры. Оралдай басым мен, қаңғып жүрген қарақшымен сөйлеспеймін. Ажалды қарға бүркітпен ойнайды деген. Ақыр рет ескертемін. Кет бұлай жолынан. Сол, қаңғып жүрген қарақшы. Қарақшы қобыланды болып шықса, қайтер едің? Аймен келе жатсың ғой қобыланды. Аймен келе жатсам да шаруаң қанша? Онда Құдайым берді. Қазақтың сұлтаны Қасым мен батыры қобыландыны құрбандыққа шалатын құнан қойдай қосақтап алдыма салып айдап алып барам Өстемір Тайшыға. Тайшы қатыны ұл тапқаннан бетер қонатын болды. Әлде, басыңды шауып алып барайын ба? Әй, Боралдай, Боралдай, басың сенің добалдай. Қобыландының басына қызығам деп, қалып жүрме өз басыңа ие бола алмай. Мұна қанжығама, қырық батырдың басын байлағамын қобыланды. Байқа, қырық бірінші бас, өзің түкі болып жүрмесін. Сөйтіп, қырық бір құмалыға ашамын де. Ие қобыланды. Сол, ең сөйлегіз қырық бірінші құмалақ, сенікі болмақ. Бай-бай, батыр емес. Мұна бетің мен Өстемір Тайшыға балшы болар түрің бар ғой. Онда бұлай болсын, Боралдай. Егер жекпе-жекте басымды допшыға қып тастасаң, мұна қазақтардың екі дүниеде сұрауы жоқ. Өстемірге айдап барасың. Ал мен жолыңды үстем. Тұтқындар менікі. Сертпе, Боралдай? Сертпе, Боралдай? Сол аяқ болсын. Жекпе-жек! Жекпе-жек! Come on.
бірінші бас. Өзіндікі болды Боралтай. Өз теміртайшың апарып бер. Қобыланды беріп жіберді де. Біз сертімізді тұрып, Зенгінің басын шауып, Досмұхамбеттің аяғының астына тастадық. Бірақ ол өмесер, соғын қарамастан бұрындықта аманат қалып қалды. Аманат қалып қалды дейсің бе? Е. Ах, найсап. Ал, Қасым, осы жерден жолымыз екке айырылмақ. Қобыландығы. Ойбас-бей бастаған қыпшақтар арғындарға ағылы аманат әкелді. Қотаншырау Ақжол бидің құнын кешті. Қағынан жерген құландай қашан өстіп жүріс. Бізбен бірге елге жүрсең іші кеттік. Жоқ, Қасым. Ертеме кешпе Шайбаншақ пен Есе байырсар шақ келер. Сол кезде қапы қалмаспын. Жол қанша, Қасым? Жол қанша, батырлар? Жол қаншаға? Жортқанда жолыңыз болсын! Қобыландыға! Тартыңдар! Қызданай. Айымдама, қызданай. Бұрындық аман. Досмұхамед аманат қалып қалды. Қызданай! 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 Не болып қалды? Қызданай! Бұрындық саған сәлем айтты. Қасым! Не бәлеге ұрынғансыңдар тағы? Бетіңе не болған? Қанды өлек серіңе қиын болдау. Қызданай, сағыныштан сарғаятын болдау. Күн санап жүрет, бұрындық бір пәлеге ұрынбаса болған. Ер жігіттің басына нелер келіп не кетпес. Өзің амансың бе? Ауылға үйреністің бе? Сарайшықтай қайдан болсын, бірақ бойым үйреніп келеді. Сарайшыққа да ие болармыз. Сіз кеткелі Жахан апамызда маза жоқ. Екі көзі төрт болып сізді күтіп жүр. Апам әлі мені бала көреді. Қой, ордаға жағдайды баяндайын. Жігіттер, кеттік.
сығана. Василияны алып шығыңдар. Әй, Равияның күнгі Василияны түсіге жөріңдер. Василия. Бол. Қорқпа. Шыныңды айтсаң, жаныңды сақтап қалам. Әне айта ғой. Рәбия ханымға Жәнібек берген құс қайда? Айтсаң босатам. Нағыз жау Оспан Қожаның өзі болып шықты. Босатыңдар мына бишараны. Thank you.